Бүгін облыстық әкімдіктің кезекті отырысы өтті. Алқалы жиында екі сұрақ қаралды. Алдымен өңіріміздегі шағын және орта бизнесті дамыту жайы талқыланды. Бұл сауал төңірегінде облыстық кәсіпкерлік және туризм басқармасының басшысы Құрылай Жарва баяндама оқыды. Оның сөзінше бүгінгі күні теріскейде 30 мыңнан аса іскер жан жұмыс істейді екен. Олар былтыр 537 миллиард теңгенің өнімін шығарыпты. Бұл 2017 жылдағы көрсеткіштен 3,6%-ға артты. Тағы 2018-де қалталы азаматтар өлкемізден төленуі тиіс салықтың 36%-ын 56%-ын өтепті, яғни 41 миллиардты ел қазынасына аударған. Осыдан солтүстік Қазақстандағы кәсіпкерлік саласының дамып келе жатқандығын ұғынамыз. Бірақ аймақ басшысы Құмар Ақсақалов істі одан әрі жетілдіріп, табысты молайтуға болатындығын тілге тиек етті. Ол үшін жаппай мемлекеттік бағдарламаларға жүгіну қажет. Ал аудандар оған асығар емес. Мәселен, Уәлихановтықтар 10 жылдан бері бизнестің жол картасы 2020 жобасы аясындағы кепілдендіру құралы бойынша бірде-бір жобаны қолға алмапты. Мұны аудан басшысы былай түсіндірді. Екіншіден келі банктер мен залогтар қабылданбайды, алғыс текті алмайды. Келген күні өзінде жай формально келіп, бір құжаттың артында бәлен құжатты шығарып, сұратып, айлар жүгіреді. Бірақ проблема. Көп ақша сұрамай, бір майдадан бастау керек шығар, солай емес пе? Мына жерде неше филиалдың басшылары отыр банктердің. Едәуір ақша сұрасаңдар, әрине неше бермейтін шығар. Сен өзің кәдімгідей бару керексің ол жаққа. Банктердің кәдімгідей аралап шығу керексің. Анау кәсіпкерлерге неше өзің кәдімгідей көмектесу керексің тікелей. Сонымен қатар облыс әкімдігінің отырысында елорда күнін атап өту туралы да сөз болды. Мерекеде өңірімізде 500-ден аса іс-шара ұйымдастырылып, 20-ға жуық әлеуметтік маңызы бар нысан ашылмақ. Бұл туралы кеңірек әзірленген бейнематериалдан ертеңгі жаңалықтарымыздан көре аласыздар.